Жақында Сәбит Мұқанов атындағы Қазақ сазды драма театрының ұжымы 19-шы маусымды бастайды. Биыл жергілікті әртістер әлем драматургтерінің шығармаларын сахналауды жоспарлап отыр. Теріскелік өнерсүйер қауымның назарына татар, орыс және италиялық ақын жазушылардың еңбектері қойылмақ. Бұл туралы өңірлік коммуникациялар қызметінің баспасөз брифингінде айтылды. Өткен маусымды Сәбит Мұқанов атындағы Қазақ сазды драма театры отандық драматургтарға арнады. Өнер ордасында Исраил Сапарбай, Әбіш Кекілбаев, Шерхан Мұртаза сынды дарынды тұлғалардың шығармалары сахналанды. Тағы теріскелі қауымға тарихи Дауылпазова қожа берген қойылымы да көрсетілді. Осы туындымен Қазанның 4-ті күні жаңа маусымның шымылдығы қайта ашылмақ. Биыл мәдениет ошағында әлем ақын жазушылардың еңбектерінен спектакль ойналады. Әртістер 5-1-дей қойылымды көрермен назарына ұсынуды жоспарлап отыр. Оның алғашқысы татар халқының өмірінен сыр шертпек. Алғашқы премьераны татар драматургы Туфан Миннулиннің Гаргарбектің көйгөйі комедиясымен ашамыз. Оны театрымыздың қоюшы режиссері Фархат Молдағали сахналамақшы. Бұл спектакльдің өз ерекшелігі театрымыздың кіші симфониялық оркестрі бар. Сол оркестрдің сүйемелдеуінде жанды дауыспен өлең айтылады. Сол оркестрмен сүйемелделеді. Кейін италиялық драматург Карло Гальдонидің «Венециялық егіздер» атты қойылымы сахналанады. Жаңа маусымда театр труппасы қазақ ақын жазушыларының да еңбектерінен спектакль ойнауды жөн санапты. Биыл теріскеліктерге Мұхтар Әуезовтің туғанына 120 жыл толуына орай «Қарагөз» трагедиясы ұсынылады. Тағы Николай Островскийдің «Пайдалы орын» туындысы да көрермен назарына жол тартады. Ал ең соңғы 5-ші қойылым әрбіріміз үшін қызық болмақ. Өнерпаздар семейлік ақын Бауыржан Жақыптың поэмасының желісімен атом бомбасынан зардап шеккен әлем елдерінің тұрмысын көрсетеді. Семей жерінде полигон сыналған, ол жерде жинайынды. Сол 49 бен 89 жылдың аралығында 485 рет полигон жарылған екен, соған байланысты жинайынды. Сол зардаптары көрген халықтың үлкен трагедиясы, бүкіл әлемдік трагедия, қай жақта Жапонияда болмасы, Хиросима, Нагасакида болды, Невадада болды. Соған байланысты жан дауысы деген біз полигонға қарсы үлкен спектакль қоймақшымыз. Бұдан өзге әртістер балаларға арнап 2 ертегі әзірлеуде. Тағы алдағы мерекелерге орай 7-1-дей концерттік бағдарлама да дайындап жатыр. Айта кетейік, биыл театр труппасы 6 мамамен толығыпты. Өнерпаздардың 4-і Қазақ ұлттық өнер университетінің түлектері болса, 2-і жергілікті жастар. Байболат Бектемірұлы, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна.